А, Шартты операторлар бойынша бізде сіздерге тапсырмалар берілген болатын. Үш сұрақтан тұратын. Әр сұрақтарда бірнеше тапсырмалар берілген. Мысалы, сіздермен қазір бірінші сұрақта бізде 3-4 тапсырма берілген. Оларды кішкене қарастырып көрейік. Сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Мұндағы бізге сұрап тұрғаны жасыңызды енгізіңіз 30. Мұнда бізде шарт берілген. Шарт оператор шарт берілген. Егер міне сіз көлік құралын басқаруға жасыңыз жетеді. Егер сіз 18-ге толып қойған және одан жоғары жаста болсаңыз, ал егер де сіздің жасыңыз 18-ден төмен болған жағдайда, онда сізге неше жыл күту керек екендігі туралы тағы бір пікір білдіретін сондай есеп құрастырыңыз деген. Қысқаша мысал ретінде көрсетілген. Мысалы, жасыңызды енгізесіз, 30 деп енгізсек жасыңызды, онда сіз көлік жүргізуге, басқаруға жасыңыз жетеді деп шығарып тұр экранға. Егер де сіз 18-ден төмен жас енгізетін болсаңыз, 15 деп, онда сізге көлік жүргізу үшін 3 жыл қажет екенін хабарлайтын сөзді экранға шығарып тұр. Яғни осыған сіздер шарт құру арқылы бізге JavaScript тілінде кодты жазу керек болады. Сол сияқты бірнеше мысалы шарттар арқылы берілген. Мұндағы салыстыру, если А мен Б айнымаларын енгізесіз, егер бұдан кіші болған жағдайда, онда сол айнымалы мәндерін айтады, 4-3-тен үлкен, болмаса 3-4-тен кіші деген сияқты қылып хабарландырма ретінде экранға мынандай сөзді шығаруды сіздерден сұрап тұр. Жұп сандар мен тақсымдарды білеміз. Алдында біз мысал ретінде сіздерге айтқан болатынбыз. Егер қалдық шыққан жағдайда, егер қалдығымыз 0-ге тең болса, онда бізде ол жұп сан болады. Қалдық шығатын жағдайда, онда бізде тақсам болады. Мысалы, 2 дегеніміз 2-ге бөлген кезде ол қалдық жоқ, яғни ол деген жұп сан деп тұр. 9-ды 2-ге бөлген кезде бізде 4,5, яғни қалдық шығады. Сондықтан бізде тақсан екенін көрсетіп тұр. Сол сияқты бірнеше мысалдарды кішкене түсіндіріп өтейін бүгінгі өтетін тақырыпта сіздерге берілген мысалдарда. Мұнда оқушыларға өз ұпайларына сәйкес баға қойылатын код жазыңыз деп сұрап тұр. Яғни сіздер шарт арқылы қоясыздар. Егер сіздердің шарттарыңызда if 80 мен 100-дің арасында болса, онда сізде A деген балы экранға шығу керек. Егер 70 пен 89-ның арасында болса, B деп. То же самое if шарт береміз. Шартымыз орындалса A, орындалмаса келесі шартты қарайды. Яғни if else мен орындауға болады. Келесі мұндағы күз, маусым, жылдың нелер берілген, жылдың мезгілдері. Айлардың аттары шыққан кезде бізде жылдың мезгілі күз, қыс, көктем жазып шығу керек. Бұл жерде біз switch операторын қолдануға болады. Сіздерге қайсысы ыңғайлы, соны қолдануға болады, шарттарды енгізу арқылы. Демалыс күні немесе жұмыс күні екенін тексеру керек. JavaScript тілінде біз не береміз? Шарт береміз. Біздер сенбі мен жексенбі күні біз демалыс күні деп енгіземіз. Егер біз сенбі деп енгізетін болса, яғни бұл күн демалыс. Жұма десем, яғни пятница, Friday, жұмыс күні деп шығарып беру қажет. Жалпы тапсырмалар аса қатты қиындығы жоқ. Тапсырмаларды орындап жібересіздер деген үміттемін. Мұнда сіздерге арнайы абзац берілген. Осы абзацқа тапсырмаларыңызды жазып, маған жібересіздер. Рахмет, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.